Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің 18-ші дәрісіміз модульдік объективті бағыттағы динамикалық оқу ортасы. Жоспар бойынша мынадай екі сұраққа тоқталатын боламыз. Модули ортасымен танысу, модули мүмкіндіктері. Жалпы, қазіргі таңда қашықтан оқыту жағдайында білім беруде, жоғарғы оқу орындарында, мектептерде осы модуль жүйесі қолданылуда. Бұл модули жүйесі дегеніміз не? Модули ол ағылшынша Modular Object Oriented Digital Learning Environment деп аталады. Ол қашықтықтан тиімді оқыту үшін әзірленген бағдарламалардың ашық пакеті. Жалпы интернеттегі сараптамалар және форумдағы пікірлер бойынша ашық кодты желілердің арасынан осы модули жүйесі қызығушылық тудырады. Себебі модули қауымдастығы әлемде үлкен қарқынмен дамып, қызметтік мүмкіндіктері тәжірибеде анықталған. Бұл жүйенің ерекшелігі әлеуметтік құрастырушы педагогикасы ретінде көптілдік және педагогикалық принциптерге негізделген. Білім мазмұны оңай беріліп, екі режимде алмасады, яғни офлайн және онлайн режимде де жұмыс жасауға болады. Бағдарлама жергілікті серверлерден USB тасымалдаушыларға оңай енгізіледі. Әлемде Орта Азияда модули қауымдастығы тез қарқынмен өсіп, және қазіргі уақытта 78 тілде және 204 мемлекетте қолданып жүрген интерфейсі бар қашықтан оқыту стандартына айналып келеді. Модули қашықтан оқыту жүйесі қашықтан оқыту курстарын жасаудың бағдарламалық қамтамасыз ету бумасы болып табылады. Жүйе open source секілді тегін таратылады. Модули дәстүрлі клиент серверлік қосымша болып табылады. Онда сервер қызметін веб-сервер арқылы, ал клиент қызметін веб-браузер атқарады. Пайдаланушылардың барлық мәліметтері курстардың өздері сияқты серверде сақталады. Пайдаланушылар, оқушылар, оқытушылар веб-серверге кіріп, тіркелгендерін анықтап, оқу үрдісіне кірісе алады. Қазіргі кезде модулінің бірнеше нұсқалары бар. Жалпы модулі 1.7 нұсқасынан бастап роль деген ұғым енгізілді. Ол роль қолданушының мәртебесін анықтайды, яғни ол кірген адам студент па, тьютор ма, оқытушы ма, немесе жасақтаушы ма. Бұлардың әрқайсының контекстке байланысты қол жеткізу мүмкіндігіне құқықты. Құқық пен рольдің саны қажеттілікке байланысты өзгеріп отырады. Яғни бұл программалық өнімді 100-ден аса әлем елдерінің университеттері, мектептері, компаниялар немесе тәуелсіз оқытушылар пайдаланады. Өз мүмкіндігі бойынша модули оқу үрдісін басқарудың белгілі коммерциялық жүйелерімен салыстыруға келеді. Сонымен қоса, олардан табысты түрде ашық алғашқы кодтармен таралуымен ерекшеленеді. Осының өзі оны кез келген ерекше білім беретін жобаларда жаңа қызметтермен толықтырып пайдалануға мүмкіндік береді. Модулдің негізгі ерекшеліктеріне тоқталайық. Ол біріншіден оқытушы үшін де, яғни оқу курстарын жасау және басқару үшін де, материалды меңгеруде, берілген бақылаушы тапсырмаларды орындауда және тағы да басқалар үшін оқушылар үшін де қолайлы және түсінікті интерфейс болып келеді. Берілген ортада курстың оқытушысы мен оның студенттерінің қатынасы мүмкіндігі барлығын көрсететін ортаның коммуникативтілігі. Яғни бұл қатынас чат, форум, вики, жеке хабарламалармен алмасу, электрондық почтаға жіберулер сияқты жеке құралдардың көмегімен жүзеге асырылады. Одан кейін студенттердің орындаған тапсырмаларын көруге, түсініктеме беруге және бағалауға мүмкіндік берілген курстың оқытушының бақылау және бағалау жасауға мүмкіндігі. Яғни осылайша өзін өзі бақылау жүзеге асады, осы жерде әрбір студент жүзеге асыра алатын өзін өзі бақылаудың да ролі ерекше болып келеді. Модульдің тағы бір мүмкіндіктері білім алмасудағы оқу тапсырмаларын бірігіп шешу үдерісіндегі білім алуды белсенді формада ұйымдастыруға мүмкіндік беретін зертханалық білім беру технологиясына бағдарлау. Коммуникацияға арналған зор мүмкіндіктер, яғни үлкен форматта файлдармен алмасу, тарату, форум, чат, білім алушылардың жұмыстарына сын пікір жасау мүмкіндігі, ішкі почта және тағы да басқа да. Әртүрлі бағалау жүйесін қолдану мүмкіндіктері, яғни балдық және ауызша түрде.
Сонымен қатар білім алушылардың жұмыстары туралы толық ақпарат алу мүмкіндігі, яғни олардың белсенділігі, оқу жұмыстарының мазмұны мен уақыты, портфолио сияқты. Одан кейін жалпы қайта программалаусыз құрастырылған стандартқа сәйкес өзгертулерді енгізу мүмкіндігі. Білім деңгейі әртүрлі, физикалық мүмкіндіктері әртүрлі, яғни әртүрлі мәдениеттегі адамдармен жұмыс істеуге арналған ыңғайлы программалық интерфейс. Модуль жүйесінде курстардың форматының үш түрі бар, яғни форум, құрылым, яғни күнтізбедегі байланыс оқыту моделі, күнтізбе сәйкесінше оқыту модулі. Курста кез келген қорлар санымен веб-беттер, кітаптар, файлдарға сілтеме, каталогтар және кез келген курстың интербелсенді элементтер санының болуы мүмкін. Осы элементтерге тоқталатын болсақ, ол біріншіден Wiki. Wiki ол дәл браузер терезесінде қарапайым тілде белгілеу арқылы бірден бірнеше адамдарға документ жасауға мүмкіндік береді. Яғни осының көмегімен білім алушылар бірігіп жұмыс істей алады және құжаттың мазмұнын өзгертуге, кеңейтуге, қосуға мүмкіндігі бар. Одан кейінгісі глоссарий. Глоссарий арқылы қолданылатын программалар туралы негізгі сөздік түсінік құрастырылады. Сонымен бірге әрбір дәрістің негізгі терминіне де сөздік құралады. Сауалнама. Сауалнама бұл элемент зерттеудің қашықтықтан оқу курстарында оқудың жағдайын бақылауға пайдалы бірнеше тәсілдерін ұсынады. Кейін тапсырмалар. Тапсырма оқытушыға есеп құруға мүмкіндік береді және оның жауабын білім алушылар электронды түрінде дайындап, сервиске жүктеуі мүмкін. Пікіртерім, яғни ол сұрақтар, оның қолданыстарының бірі оқушылар арасында, яғни дауыс беру. Осы мүмкіндік сапалы сұрақтың пайдалы жағы болуы мүмкін, яғни ынталандыру, ой немесе ортақ пікірді табу, зерттеу мәселесінің үдерісі. Сабақ дәріс, яғни оқу материалдарын қызықты түрде ұстану, ол беттер жинағынан тұрады, әрбір бет сұрақтармен аяқталады, оған білім алушылар жауап беру керек. Жауапты дұрыс немесе дұрыс еместігіне қарай білім алушы келесі бетке көшеді немесе алдыңғы бетке қайтадан көшеді. Форум немесе оны жаңағыдай чат деп айтады. Бұл жерде бір-біріменен жаңағыдай кез келген бір тақырыпта бір-біріне сұрақ қою арқылы мәлімет алмаса алады. Одан кейін чат. Мұнда оқушылар оқытушыға алдыға қойған кез келген проблеманы талқылай алады, немесе сұрақтар қойылып, кері байланыс орнатылады. Және семинарлар. Жалпы Moodle жүйесіндегі жаңағы атқаратын рольдер бар. Яғни жаңа бұған дейінгі айтып өткендей басқарушы болады. Басқарушы ол жүйені толығымен басқаратын қолданушы болып есептеледі. Курс жасаушы жаңа курстар жасайды, бірақ жүйенің ғаламдық орнатылымдарын басқара алмайды. Оқытушы нақты бір курсты оқытып, оқушыға іс-әрекет түрлерін тапсырып, баға қояды. Ал тьютор өңдеу құқығы жоқ курс нұсқаушысы. Ол нұсқаулар бере алады, бірақ іс-әрекеттің жаңа түрлерін тапсырып, қолданушыға баға қоя алмайды. Одан кейін студенттің әдеттегідей нақты бір курста оқуға ғана құқығы бар. Модуль жүйесінің жалпы оның жаңағыдай модуль жүйесінің басқа нелерден айырмашылығы бұл жерде тест тапсырмалары деп айтып жатырық. Тесттің ол жерде бірнеше түрлерін енгізуге болады. Толық тесттер, жаңағы шектелген тесттер, кеңейтілген тесттер деп айтады. Тесттің басқа да түрлері жаңағы электрондық жүйеге тәуелді сыртқы тесттер жүйесі болады. Электрондық жүйеге тәуелсіз сыртқы тесттер жүйесі болады. Қағаз бен сыртқы тестілеу жүйесі, әмбебап тесттер болады. Осылардың барлығын осы Moodle қашықтан оқыту жүйесіне жүктеуге болады. Сонымен бірге бағдарламалық сенімділік компьютерлік тестілеудің сеансын жай ғана істен шыққаннан кейін қайта қалпына келтіру мүмкіндігімен сипатталады. Осы белгі бойынша, яғни тестілеу жүйесіне бөлінеді, яғни тестілеу процедурасының қауіпсіздігі жоқ жүйелері, тестілеу процедурасының орташа қорғаныс жүйесі және тестілеу процесінің жоғарғы деңгейдегі қауіпсіздігі бар жүйелері.
және модульдік жүйеде, яғни тесттік жүйесінде мүмкіндіктері әрбір тестке мыналарды көрсете алады. Яғни тесттің атауы, кіріспе, яғни оқытушының қандай да бір ұсыныстар мен ескертпелері, тест өтуге болатын уақыттың аралығы, тестілеудің шектелген уақыты көрсетіліп тұрады. Бірінші немесе екінші рет қайта өту арасындағы уақыт интервалы, беттегі сұрақтар саны, сұрақтар ретінің кездейсоқтығы, яғни жауаптар ретінің кездейсоқтығы, әрекеттердің тәуелсіздігі, яғни егер рұқсат етілген болса, онда қолданушы бұрынғы жауаптарын көріп те жауап бере алады. Жаттығу, яғни бұл тәртіп әр сұрақты жекелеп тексеруге мүмкіндік береді. Қайталанған жауаптар үшін балл алуға болады. Бағалау, яғни ең жақсы, орташа, бірінші немесе соңғы мүмкіндік деген сияқты. Одан кейін қайталанған жауаптар үшін өтемақы дейді, немесе тесттегі ақпаратты көруге рұқсат. Яғни өзінің жауаптары, бағалары, түсіндірмелер, дұрыс жауаптарды немесе жауаптардан кейінгі түсіндірулерді көруіне болады. Жалпы бұл жаңағы айтып өткеніміздей, тестке бірнеше түрлерін қосуға болады дедік. Сәйкестікті анықтайтын тесттер, бір жауабы дұрыс тесттер, бірнеше жауабы тесттер, тізбектелген тесттер, яғни тағы сол сияқты осындай тесттің мүмкіндіктері бар. Курстың барлық элементтері үшін сонымен қатар еркін оқытушылар жасаған шкалалар бойынша бағалауға мүмкіндік болмақ. Барлық бағалауды курсты бағалау бетінен көруге болады. Оны бағалауды көрсету және топтастыру үшін көптеген күйлер бар. Ол үшін жаңағыдай арнайы өзінің шарттарын орнату керек. Сонымен қатар модульдер жүйесі қарым-қатынастың барлық негізгі механизмдерін жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Яғни перспективті, яғни бір-бірін қабылдауға жауап береді. Одан кейін интерактивті, өзара қарым-қатынасты ұйымдастыруға жауап береді. Және коммуникативті, яғни ақпарат алмасуға жауап беретін. Яғни бұл деген сөз, модульдер жүйесінде сіз материалды көрумен қатар, сонымен қарай кері байланыс ретінде өзіңіздің материалдарыңызды жүктей аласыз, тест тапсырмасын орындай аласыз, мұғаліммен онлайн чатқа тіркеле аласыз, немесе жаңа онлайн түрде онлайн сабақтарға қосыла аласыз, және тағы да басқа өз бағаңызды көре аласыз деген сияқты. Сонымен модульді объектілі бағытталған қарқынды оқу ортасын пайдалана отырып, оқу үдерісі негізгі әдістемелік қағидаларды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін бұл модульдер жүйесінің бірнеше артықшылықтары бар екен. Яғни біріншіден ол кең көлемдегі уәждік әлеует, яғни үлкен көлемдегі бұл жаңағы орта болып табылады. Құпиялылық, яғни тек қана тіркелген адамдар ғана бұған кіріп тапсырмаларын орындап қарай алады. Аудиториядағы жұмысқа қарағандағы оқытудың интерактивтілігінің үлкен дәрежесі, қатеден қорқудың болмауы, яғни бірнеше рет өзіңіздің қатеңізді түзеп жұмыс жасауыңызға болады. Оқу материалдары бірнеше мәрте қайталау мүмкіндігі, яғни өтіп кеткен тақырыпты одан кейінгі уақытта да ашып қарауыңызға мүмкіндік болады. Модульділік, ақпаратқа қол жеткізу қарқыны, қолжетімділік, үнемі белсенді анықтамалық жүйенің болуы, өзін өзі бақылау мүмкіндігі, дамыған оқыту қағидаларына сәйкес келуі, жекелеп қарау, оқу құралдарымен қамтамасыз ету және ақпаратты ұсынуда көп нұсқалық. Осы модульдер ортасының қызметтерін пайдаланудың кейбір мүмкіндіктерін және мазмұндық ерекшеліктеріне қарастырып өттік. Оларды қолдану толығымен онлайн курстар жасауға мүмкіндік береді. Дегенмен негізінде ортаның жоғарғы сипаттағы мүмкіндіктерден көп мүмкіндік беретін естеріңізге салып өткім келеді. Себебі модулі қоғамдастығы әр уақытта осы әйгілі қашықтан оқыту ортасының қызметтерін толықтыру және мүмкіндіктерін кеңейту бойынша жұмыс жасайды. Яғни жылдан жылға әрбір нұсқасы шыққан сайын бұл модульдер жүйесі толықтырылып отырып, жаңа мүмкіндіктері қосылып отыр. Бекіту сұрақтары модульдер жүйесінің артықшылықтарын атаңыз, оның негізгі мүмкіндіктерімен сипаттама беріңіз. Қолданылған әдебиеттер.